Достар сәлем, қалдарыңыз қалай? Менің есімім Нұржанбаева Анель. Бұл сыр білім парақшасы және де менің дәріктіме өте қызық сұрақ келді, өте актуалды. Біздің әйелдерге және еркектерге өте актуалды мәселе. Бұл сұрақты сендерге оқиын да. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Әйелді қоздыратын дәрі ма, капсула ма, бірдеме бар ма? Зиянсыз, бала еміземін, бірақ екіде. Күйеуім қосылайық десе қашқақтаймын, себебі қозбаймын. Бұл өте үлкен мәселе, яғни босанған әйел, босанған дегенде баласына 2 жас емізеді. Күйеуі төсекке шақырады, әйелі қозбайды және де қашады төсектен. Төсектен қашу мәселесі бұл өте актуальны мәселе. Әрине, қазір мен өзім балам бар, өзім уже скоро жақында бірге толады. Әрине, үй шаруасы бар, күйеуім бар. Және де осындай қозу тақырыбы, әрине, мен оны өзімде түсінемін. Енді мына жерде ең басты мәселе неге? Неге осылай болады? Бірінші себеп бұл әйелдің шаршауы. Яғни проблемам бұл мәселе қозбауы емес, шаршау. Себебі физиологиялық тарапынан, егер де әйел адам өзі ұйқы дұрыс болмаса, әрине дұрыс болмайды. Әсіресе кішкентай бала, емізесің, жүгіресің, анау-мынау, бірнеше бала болса тіпті, үй шаруасы болса тіпті. Және де күйеуі төсекке шақырғанда әйел адам әрине шаршайды, және оның ойы мүлдем төсек қатынаста емес. Бұл ең бірінші нәрсе. Яғни мына жерде сіз қанша дәрі, витамин, анау-мынау ішсеңіз де, егер де сіз ең басты ұйықтап, демалу сізде бұл сіз орнына келтірмегенше бұл мәселе сізде шешілмейді. Сол үшін қыздар, мына жерде сіз күйеуіңізбен ашық сөйлесуіңіз керек. Сіз маған ұйқы керек, маған ұйықтау керек. Себебі ең бірінші әрине бұл сіздің режиміңіз, сіздің өзіңізді жақсы сезінуіңіз. Ең бірінші соны реттеңіз. Қалай? Сіз оны екеуіңіз екі ара сөйлескенде ақылдасасыз. Қалай ұйықтайсыз, қалай демаласыз? Сізге қандай демалу керек, неше уақыт, қашан тұру. Яғни сізге ыңғайлы бір режимімен сіз күйеуіңізбен бөлісесіз, ақылдасасыз. Сосын әрине уже сіздің демалған түріңіз кішкене, әрине өзіңізге көңіл бөліп кішкене сіз шаршауыңыз кішкене сіз демалып уже қозу пайда болады. Бұл бірінші фактор. Ладно, қыздар, мына жерде міндетті түрде сіз күйеуіңізбен ақылдасуыңыз керексіз. Себебі бұл сіздің екі күйеуіңізбен бірге төсек қатынасыңыз, және де оған әсер ететін бұл фактор. Оны шешу үшін екі ара шешесіз. Екінші мәселе бұл әрине екі ара сіздің қаншалықты сіз бір-біріңізге ақшықсыз, қаншалықты сізде реніш жоқ. Себебі көп әйелдер әсіресе декретте отырып қалған реніш пайда болады. Және де маңызды фактордың бірі бұл әйелдің тек қана үйде отырмауы, бірақ өзіне ұнайтын істермен айналысу, хобби болу керек. Себебі көп әйелдер күйеуіне қарап қалады, күтіп қалады. Әрине бұл нормально, себебі баламен отырған соң көп ожидание болып қалады. Сол кезде бір реніш, айтылмаған сөздер, көп нәрсе екі ара уже суық пайда болады. Сол кезде уже ешқандай төсекке даже жақындағыңыз келмейді. Сол үшін мына жерде екі ара қарым-қатынасты түзеу. Бұл төсек қатынасты емес, сөйлесу арқылы. Бір-біріңізбен уақыт өткізу, сол бір үлес қосуда екі ара. Ашық сөйлесу, есіңізге түсіріңіз, енді күйеуге шыққанда қалай сөйлестіңіз, қалай бір-біріңізге қарадыңыз, не істедіңіз. Соны әрине дәл осындай болмайды, бірақ будет как бы лучше, одан да жақсы болады. Балаңыз бар, қанша жылдық бірге тұратын тәжірибеңіз бар, соның барлығын сіз соған қарап жұмыс жасауыңыз керексіз. Мына жерде айтатыным, екі ара төсек қарым-қатынасты түзеу үшін бұл екі ара жұмыс. Мына жерде бір
өтірік ұғым болмасын, тек әйел или тек еркектен байланысты. Екеуіне де байланысты, екеуі де үлес қосу керек. Яғни бірінші айта кетейін, сіз режимді дұрыстайсыз, ұйқы, тамақ, дұрыс тамақ жеу, өзіңіздің шаршауыңызды басың төмендеу. Екінші, екі ара сөйлесу, қарым-қатынасты түзеу. Және де үшіншісі, бұл қандай дәрі анау мынау ішем дегендерге, қыздар, сендерге кеңесім өз басымнан өткен. Босанған кезде өзіне қалпына келу, бұл әрине үлкен процесс. Бір күнде, даже 40 күнде бұлайынан шешілмейді. Бұл ұзақ процесс. Мен өзім жарты жылдай, примерно қызым 6 айға келгенде ғана мен более-менее бүйтіп өз қалпына келдім. Себебі қалпына келу бұл процесс денеге да, гормондардың осы әсіресе емізген әйелдерде. Сон барлығын реттеу үшін анализ тапсырыңыз, бұл үшінші фактор. Анализ тапсырып, нутрициологқа барасыз ба, өзіңіздің эндокринолог маманы гормондарды қарайтында жақсы. Соған барасыз, барлығын тексерсін. Себебі гормондардың осындай мынандай болуы, бұл тікелей сіздің настроениеңізға, сіздің самочувствиеңізға, сіздің қарым-қатынас барлығына әсер етеді. Шаш түседі, анау түседі, түріңіз шаршағандай болады. Сол үшін бұл да бір үлкен күтім. Өзіңізге осындай анализ тапсырып, керегін сізге дәрігер өзі жазып береді, қандай витамин үшін керек, қандай дәрі керек болса, соның барлығын комплекстік түрде бәрін ішесіз. Бұл енді ең басты 3 фактор. Енді қыздар, егер де қиын болса, әсіресе көп қыздар мысалы біреулермен тұрады. Мына жерде қайтемін, мына жерде не істеймін, қиналып кетсеңіз, жалғыз өзіңіз бұны барлығын әрине екеуіңізбен бірге шешесіз. Себебі сіз оны, даже осы видеоны көрсетесіз ба? Мына жерде сіздің қозуыңыз соған байланысты. Және де әрине ең соңғысы, бұл 4-ші фактор, қозбауыңыз. Бұл 4-ші фактор, қыздар айтатыным, бұл тек қана алдыңғы 3-еуін сіз жасасаңыз ғана жақсы әсер береді. Бұл сіздің физиологиялық, физикалық жаттығулар. Яғни денеге байланысты, сіздің кегел жаттығуыңыз, сіздің қынаптың тонусын жақсартуда, оны айтпасам болмайды. Себебі босанғаннан соң әрине бұлшықеттер босап қалады, сезімталдылық төмен, қозу төмен, оргазмдар төмен болып кетеді. Соны қалпына келтіру үшін бұлшықеттерді жинау керек. Оны кегельмен жасайсыз. Оны сіз тренажермен жасайсыз ба? Тренажерсіз жасайсыз ба? Өзіңіз таңдайсыз. Менің сізге тренер ретіндегі кеңесім бұл әрине тренажерді қосып жасау. Сол кезде сіздің қозуыңыз тез болып қалады. Оргазм жақсы болып қалады, күйіңізге де приятно. Көзе көп плюстар бар. Оны мен кегелді айтсам көп болып кетеді. Оны бір бөлек видеоға шығаруға болады. Вот, қыздар, так что осы факторларды қарастырыңыз, күйіңізге көрсетіңіз, екі ара шешіп бастаңыз. Егер де сұрақтар болса, егер тағы басқа бір мәселе шығып кетсе, осы жерге жазыңыздар. Сұрақтарға мен сіздердің жауап беремін. Рахмет, сау болыңыздар.